Армысыз көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Облыста осы аптада қатты аяз болады деп күтіледі. Температураның төмендеуіне байланысты. Аймақ басшысы Жеңіс Қасымбек жылу көздерінің жұмысына бақылауды күшейтуді тапсырды. Мемлекеттік жалауша кескіндерін бір реттік заттарда пайдалану мүмкін емес. Бұл туралы брифингте Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова мәлімдеді. Жезқазғандағы еріктілер алтын жүрек медальдармен және қала әкімінің алғыс хаттарымен марапатталды. Еліміздің бас мемлекеттік санитар дәрігері Ерлан Қиясов дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының Европалық аймақтық бюросының онлайн жиынына қатысты. Күн тәртібіндегі негізгі мәселелердің бірі COVID-19 вакциналарын тарату мен қамтамасыз ету және вакцинациялауды жүзеге асыру болды. Қазіргі таңда еліміздегі эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Жаңа коронавирус инфекциясының таралуын болдырмау үшін профилактикалық шаралар кешені жүргізіліп келеді. Бүгінгі күні көптеген елдер, соның ішінде Қазақстан, COVID-19-ға қарсы вакциналар жасау бойынша белсенді жұмыс атқаруда. Клиникалық зерттеулердің үшінші кезеңінде тұрған бірнеше үміткер екпелерге ерекше назар аударылады. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі мен Ресейдің тікелей инвестициялар қоры арасындағы ынтымақтастық туралы келісімге қол қойылған болатын. Соған сәйкес көрші ел Қазақстан аумағында Спутник V вакцинасын кемінде 2 миллион дозасын өндіруге субстанция береді. Ағымдағы жылдың маусым айында Жамбыл облысында қуаты 60 миллион дозаға дейін вакцина өндіретін биофармацевтикалық препараттар шығаратын зауыттың құрылысы басталды. Қазақстандық ғалымдар COVID-19-ға қарсы вакцина әзірледі. Ол дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының тізіміне еніп, клиникалық сынақтардан сәтті өтіп жатыр. Сондай-ақ мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы бойынша халықтың қосымша әлеуметтік осал топтарын қоса алғанда вакцинациялауға жататын азаматтар контингенті кеңейтілетін болады. Қазіргі уақытта коронавирус инфекциясына қарсы екпені ұйымдастыру және жүргізу жөндегі жоспарды дайындау жұмыстары жүргізілуде. Осыған сәйкес вакцина медициналық ұйымдардың қолданыстағы егу кабинеттері базасында жасалады. Вакцинаның басталуы туралы халықты ақпараттандыру клиникалық зерттеулердің барлық кезеңдері аяқталғаннан кейін басталады. Соңғы мәліметке сәйкес өткен тәулікте облыста коронавирус жұқтырған 30 жаңа дерегі тіркелді. 25 адам сауығып шықты. Облыста осы аптада қатты аяз болады деп күтіледі. Температураның төмендеуіне байланысты аймақ басшысы Жеңіс Қасымбек жылу көздерінің жұмысына бақылауды күшейтуді тапсырды. Сондай-ақ ол тұрғындардың шағымдарына жедел жауап беруді талап етті. Энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы хабарлағандай, өңірде жылыту маусымы штаттық режимге жүргізіліп жатыр. Барлық жылу электр орталықтар мен қазандықтар температуралық режимге шыдамды. Жеңіс Қасымбек жылыту мәселесіне қатысты барлық шағымға жедел әрекет етуді талап етті. Морозы ожидаются, вот и сейчас тоже. Осы аптада 30 градусқа дейін аяз болады деп күтілуде. Қазірдің өзінде өте суық. Жылуға байланысты кез келген шағымды назардан тыс қалдырмауды талап етемін. Ауқымды сұрақтармен ғана айналыспаңыздар. Жеке үйде, кіреберісте проблемалар бар. Жедел әрекет етіңіздер, шешімін іздеңіздер. Бұдан бөлек аппараттық жиында облыстың әлеуметтік-экономикалық дамуы талқыланды. Бүгінде аймақта өнеркәсіптің тұрақты өсуі жалғасып келеді. 11 ай ішінде өндіріс көлемі 2,6 триллион теңгені құрады. Өндеуші сектордың өнім шығаруы 5%-ға артқан. Индофизического объема промышленной продукции за 11 месяцев текущего года. Өнеркәсіп өнімінің нақты көлем индексі ағымдағы жылдың 11 айында 3% өсіммен болжануда. Ақшалай көлемде бұл 2 триллион 590 миллиард теңге. Өңдеу өнеркәсібінде 5%-ға өсу күтілуде. Тау-кен өнеркәсібіндегі көлемдер өткен жылдың деңгейінде. Облыста 90 мыңға жуық шағын және орта кәсіпкерлік субъектісі жұмыс істейді. Ағымдағы жылдың 11 айында инвестиция шамамен 580 миллиард теңгені құраған. Сонымен қатар жыл қорытындысы бойынша 525 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілмек. Вы должны в ручном режиме точечную работу проводить с каждым промышленным предприятием.
Қалылар мен аудандардың әкімдері әр кәсіпорынмен, әр инвестормен нақты және бағытты түрде жұмыс істеу керек. Жаңа инвестициялар бұл жаңа жұмыс орындары. Бұл әр әкімнің жұмысын бағалаудағы маңызды екі көрсеткіш. Өсім барлық сала бойынша жүріп жатыр. Эпид жағдай мен карантиндік шараларға қарамастан өнеркәсіптік кәсіпорындардың еңбек ұжымдары оң динамиканы қамтамасыз ете алды. Бұл қарқындарды сақтап қалу қажет. Жалпы ағымдағы жылы облыста 2,7 триллион теңге көлемімен өнеркәсіптің 3,3%-ға өсуі жоспарланған. Желтоқсанның 7-сінде кешкілік мезгілде қаламыздағы Ланжо мейрамханасынан өрт шықты. Құтқарушылар хабар түскен соң жедел мейрамханаға жетіп, өртті сөндіруге кіріскен. Төтеншеліктердің пікірінше от желдету білігінде электр желісінің қысқа тұйықталуынан тұтанған. Өрт сөндірушілер келгенге дейін мейрамхана қызметкерлері мен клиенттері өздігінен эвакуацияланды. Жалын жарты сағаттың ішінде сөндірілді. Бұқар Жырау көшесі 57-ші бөлігінде өрт шыққан. 5 метрлік электр кабелі қысқа тұйықталып, жылтқыш пенамен қапталған желдеткіште от тұтанған. Өрт сөндіру қызметіне 17:24-те хабар түсіп, 17:59-да сөндірілді. Бұл іске 7 техника және департаменттің арнайы құрамынан 35 қызметкер жұмылдырылды. Мемлекеттік жалауша кескіндерін бір реттік заттарда пайдалану мүмкін емес. Бұл туралы брифингте Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова мәлімдеді. Сонымен қатар мемлекеттік ту ұлттық стандартқа сәйкес келуі керек. Президент Қасым Жомарт Тоқаев 2020 жылғы 27 қазанда мемлекеттік туды қолдануға байланысты бір қатар ережелер енгізуді талап еткен болатын. Нәтижесінде азаматтарымыз үшін байрақты жалауды пайдалану аясы кеңейді. Дегенмен қорлау зат ретінде жүзеге асырылуға тыйым салынады. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туын жеке және заңды тұлғалар ғимараттарда, тұрғын үйлерде және тұрғын емес үй-жайларда, оның ішінде балкондарда және салтанатты іс-шаралар өткізілетін орындарда патриоттық сезімдерін, қазақстандық бірегейлігін білдіру, елдің оның азаматтарының жетістіктерін қолдау мақсатында пайдалануға рұқсат беріледі. Сондай-ақ мемлекеттік тудың көлеміне қарамастан ұлттық стандартқа сай келуі тиіс екенін ескеру қажет. Егер талапқа сәйкес келмеген жағдайда заңсыз дайындаған үшін әкімшілік айыппұл салынады. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туын бір қабатты және немесе көп қабатты ғимараттарда экстерьерлі нұсқада орналастыру кезінде ғимараттың сәулет ерекшеліктеріне қарамастан пайдалану мүмкіндігі беріледі. Баспасөз конференциясы барысында көптің көкейінде жүрген сауалдарға да жауап берілді. Оның бірі балконға туды ілуге болатынын тілге тиек етті. Екінші сауал тудың суреттерін мемлекеттік нөмірлерде, кәмпит орамаларында қолдану заңдылығы жөнінде болды. Я, балконға ілуге болады. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туын және заңды тұлғалар ғимараттарда патриоттық сезімдерін қолдау жеткізу мақсатында пайдаланалады. Екінші сауал бойынша конституциялық заңына сәйкес тудың бейнесін өзге де материалдық объектілерде орналастырылуы мүмкін, бірақ өзге материалдық объектілерде бір рет пайдаланылатын заттар жатпайды. Айта кетейік, мемлекеттік туды Қазақстан Республикасының заңнамасында белгіленген тәртіпке сәйкес, тиісті лицензиясы бар уәкілетті ұйымдарға дайындауға құқылы. Жүргізілген мониторинг бойынша 57-ден 26 ұйым расталды. Айнұр Шалғынбай, Дастан Шаанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Балқашта заңсыз қоқыстармен күрес үздіксіз жүргізіледі. Ауқымды тазарту жұмыстары қыркүйек айында Қазақстан ғарыш сапары бағдарламасы бойынша басталған. Үш айдың ішінде рұқсат берілмеген орындарға төгілген 70-ке жуық үйінді жойылған. Бір аптада Балқаш стансасы мен Техснап ауылынан 8000 текше метр қалдықтар шығарылды. Шұбар түбек пен Тораңғылықта қоқыстан тазартылды. Проблемалық аймақтар GPS жүйесінің көмегімен анықталады.
По определенным координатам мы убираем мусор. Белгиленген координат бойынша қоқыстарды шығарып полигонға апарып төгеміз. 11 000 текше метр қалдықтың көпшілігін, шамамен 8 000 текше метрін тазарттық. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. 5-ші желтоқсан халықаралық еріктілер күні. Осы күнге орай Жезқазған қаласының еріктілерін шахар басшысы құттықтады. Олардың барлығы арнайы алтын жүрек медальдармен және қала әкімінің алғыс хаттармен марапатталды. Коронавирустың таралуына қарсы күрес қазақ халқының өзіндік ерекшеліктерін айқын көрсетті. Атап айтқанда өзара көмекке ұмтылу, апатқа қарсы тұруға дайын болу. Сын сәтте қиналған жандарға көмек қолын созған белсенділер көп болды. Олардың еңбегі өлшеусіз дейді қала әкімі Қайрат Әбсаттар. Біз әрқашанда осы арамызда осындай саналы жастардың барлығына қуанамыз. Біз әрқашанда осындай көңілдері сергек елдің қиыншылығына арқашанда езгелі елгезек болатын азаматтарыма қуаныштымын. Сіздерге алғысымды айтқым келеді. Отбастарыңыз аман болсын, алға қойған мақсаттарыңыз арқашанда орындала берсін. Сыйлық иегерлерінің бірі Тәжікен Еркінбаев. Ол жолдастарымен бірге пандемияның шарықтау шегінде халықтың игілігі үшін аянбай еңбек етті. Оттегі баллондарын тасымалдап мұқтаж жандарға жәрдем берді. Барша қазағыма кешегі қандай қиын қыстау болған жағдайда кислородный баллондарды қасымдағы мені Жанна ханым өз көлігімен тамашалап тасыған кездерімізде болған. Соны күн уақытымызға бөліспей, ешкінге менің уақытым сен сағатым деп санаспай, шын жүректен жақсылық көрсеткен жайымыз бар. Соған алғысымыз шексіз, бізді марапаттаған барша жандарға және де Жезқазған қаласының еріктілеріне шын жүректен жақсылығымызды білдіреміз. Осындай жақсылықтар қалмасын деп тілейміз. Мынау еңбегіміздің бағаланып жатқанына өте қуаныштымын. Еліміздің басына күн туғанда ешқандай да жанымызды аямай барлығымыз көмектесуге тырыстық. Сондықтан еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев атап өткендей, еріктілер қызметі тек тегін жұмыс емес. Бұл азаматтардың жауапкершілігі мен әлемді жақсы жаққа өзгертуге дайын екендігінің көрсеткіші. Барлық белсенділер алтын жүрек арнайы медалімен және қала әкімінің алғыс хаттарымен марапатталды. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өткен, бүгін және болашақ оқиғалар бар ерекше әлем. Алтын ғасыр галереясында жан болмысының кереметатты жеке көрме ашылды. Өз туындыларын Қазақстан суретшілер одағының мүшесі Роза Абусова ұсынды. Роза Абусеваның шығармаларында ерекше кейіпкерлер бар. Суретшінің өзі оларды періштелер деп атады. Сүйікті туындыны бөліп көрсету қиын, әрқайсының өз тарихымен айтар ойы бар. Роза Якубовна 30 жылдан астам уақытта 44 сурет салған. Оның стилінен примитивизм мен табиғи таза аңғалдық байқалады. Суретші қылқаламнан гөрі саусағымен салғанды ұнататын мойындай. Бұл бояуды кенепті сезінудің жалғыз әдісі. Каждого человека всегда есть свой ангел. Әр адамның періштесі бар, ол адамды қанатымен қорғайтындай. Періштелер біздің жақсылыққа, шындыққа жетуімізге итермелейтін шығар. Біз әр нәрсеге қызығамыз. Бұл дүниеде материалдық байлыққа жүгіреміз. Мүмкін періштелердің бізді сақтандыруына өзіміз мүмкіндік бермейтін болармыз. Сонымен қатар оның жұмыстарында суық реңктер басым. Әріптестері Роза Абусеваны қарапайым және өнімді суретші дейді. Осы жылы пандемия кезінде көптеген суреттер салынды, алайда оларда күңгірт түстер мүлдем жоқ. Керісінше түстер ашық және жарқын көңілге тудырады. Тақырыптары сондай жеңіл, көрген адам ол суреттерді бірден түсінеді, жеңіл қабылдайды. Адам жалғыз қалғанда ғаламмен, тіршілікпен сырласады. Абусеваның шығармаларда сондай әлеммен сырласу сияқты дүниелер. Суретшінің өз туындыларына құрметпен қарайтыны соншалық, ол әрдайым сурет салатын кенепті өз дайындайды. Ағын сызықтардың тегістігі, күміс түсті пастель, адамдардың жануарлар мен өсімдіктер мен қарым-қатынасының сенімді жұмсақтығы, осының бәрі Роза Абусеваның өзге әріптестерінің арасында жұмысын ерекшелендіреді. Жаңабек Нар, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Сарарка хоккей клубы кезекті матчқа тынғылықты дайындалу үстінде. Арқа жігіттері күшейтілген жаттығулар жасап жүрседе, 4 жасар спортшылармен кездесуге уақыт таба білді. Хоккей клубының баспасөз қызметі, кәсіби спортшылар кішкентай хоккейшілермен жаттығу жасап жатқан бейнероликті жариялаған еді. Толығырақ алдағы 1 минутта. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.